Қазақ руханияты үшін жағымды жаңалық. Орыстың ғұлама жазушысы Лев Толстойдың әлемге әйгілі шығармасы қазақша сахналанды. Анна Каренина қойылымы тұңғыш рет ана тілімізде сөйледі. Ұлы туындыны әртістер қалай сахналады? Аннаны сомдаған актриса кім? Толығырақ Арай Жұмашқызы баяндайды. Қазақ сахнасында дүниежүзіне танымал шығармалар көрсетіле бастады. Соның бірі әлемге әйгілі жазушы Лев Толстойдың Анна Карениносы. Өткен замандағы трагедиялық махаббатты сипаттайтын бұл туындыны Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Асқат Маемиров аударса, қоюшы режиссер Қазақстан Республикасының халық әртісі Есмұқан Обаев. Ал басты кейіпкер Аннаның ролін ұзақ уақыт үзілістен кейін актриса Назгүл Қарабалина сомдады. Қойылымнан соң сахна сыртында жылаған актриса бұл рольді 6 жыл бойы күткендігін айтты. Жоқ, бұндай шығарма оңай тыю мүмкін емес. Жалпы мен бұл шығарманы өзімнің ішімде жаңа толғатып жүргеніме 6 жыл уақыт болды. Биыл театрымызға келген жаңа басшы Асқат Маемиров. Сол кісі маған бір «Сен театрға орал» деп, мен 5 жылдай болған театрдан қол үзіп қалған. «Сен театрға орал, саған жақсы спектакль алайық ойына» деп айтқан. Сол кезде менің 6 жылғы арманымның үстіне дөп түсті. Мен айттым Асқатаға, мен Аннаны ойнағым келеді. Мен пістім, мен дайынмын. Спектакльде Аннаның күйеуі Алексей Карининді Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Бауыржан Қаптағай ойнаса, алғашығы Алексей Вронскийді актер Нұрғиса Қуанышбайұлы алып шықты. Бұл роль жас актердің ең алғашқы негізгі ролі болғандықтан қатты толқып тұрғанын аңғардық. Тіпті өнер иесіне сахнада қиындық түсірген тұстарда жоқ емес екен. Маған айтылды майдың кезінде, мамыр айында айтылды. Содан бастап мен киносын да көрдім, кітабын да оқыдым Толстойдың. Анна Карениносын. Сосын бізде репетиция тамыз айында басталды. Тамыз айынан бастап осы бүгін қараша айына дейін біздің күнделікті репетициямыз жүріп өтті. Қиындық түсіретін жері бар әрине. Қай жерінен қиналатында менің ең қиналатын қазір сахна монолог сахнасы, өзім жалғыз қалатын өзін өзі уату сахнасы. Маған ең қиыны сол. Сахнаның безендірілуі, қайта-қайта жаңаланып тұруы, актерлердің киімі сол орыс дәуіріндегі өмірді көрсету үшін біраз жұмыс атқарылған. Ал негізгі түйіннің бірі сахнада шынайы вагонның шығуы болды. Вагон туралы ұзақ ойландық. Егер вагон жоқ болса, Анна Каренина да болмайтын еді. Басында вагонды шартты түрде берсек деп шешкенбіз, бірақ ақыр үлкен қадамды бастаған екенбіз, ақырына дейін барамызды салдық, шынайы беруге талпындық. Барлық негізгі күш вагонның өзінің сахнада болуы. Болды. Қанша уақыт бұрын жазылған шығарманың желісі бүгінгі қоғамның айнасы іспеттес. Қойылымда бір ғана Анна Каренинаның ішкі жанайқайы, бұлыңғыр тағдыры, тылсым өлімі арқылы күллі әйел затының болмыс бітімі көрініп тұрғандай. Айтулы шығарма сонысымен құнды. Арай Жұмашқызы, Нұрбек Есімхан, Хедлайнер.